Ассалаумағалейкум, қазақ қырғыз халқы. Мынау жақында көшпенділер ойын өтті. Мынау түрік тілдес халықтарға сын болып Қазақстанда. Не дейді, мынау мақтаған қыз тойды осырады дейді ғой. Қырғыз бауырларымыз әбден осырып, састыққанда масқара сасып жетті өзін қазақтарына. Арқасына қайта-қайта пышақ ұрып, Ресейдің айтқанын істеп, ФСБ-ның айтқанын істеп, КНБ-ның айтқанын істеп, Қазақстан баяғыдан қазақ пен қырғызды шақыстырып келетін еді орыстар, Ресей. Мынау Ресей ең бірінші түрік тілдес халықтарға, мынау Орталық Азиядағы ең бірінші жау оларға, ол Ресей. Түрік тілдес халықтар басы қосылып кетпесін деп жан шығып жүр. Қазір жағдайда Украинамен жем болды. Енді мынау жағдайында масқара ұят болды. Мынау қырғыз қазақ, қазақ қырғыз бір туған деп қазақ ешқашан айтпаған, мен естімегенмін. Қырғыздар талай рет қазақ қырғыз бір туған, өзбекті кім туған деп не қылатын еді. Енді мынау әбден ұят, позор болды. Масқара. Қазақстанның арқасына пышақ ұрып, қазақ елінің арқасына пышақ ұрып, мына жерде болар болмас қайдағы бір мемлеге өрдегі ешқандай менің ойымша нарушениеде болған жоқ. Алдында қазақтар ұтып атты ғой, мәселе ода емес. Сөйтіп басына жаңа келген медальді шешіп, кішкентай балалар сияқты өкпелеп, кейін жағы көк бөріден де жағы мен ойлаймын, билік айтқан жағы ұтыласаңдаршы осылардан деп, сөйтіп көк бөріден біздің қаты ұтылған болу керек, тынышталсыншы бұлар деп ұят. Сіздер біле біліңдер, бұл Жапаровты жаңағы түрмеден шығарып алып, жаңағы алдақшы президент алып тастап, ең достойны Қырғызстан президент Отунбаева, кейін жаңағы Алмазбек Атамбаевты алып тастап, мынау Жапаровты түрмеден шығарып президент қылған ол Назарбаев пен Путин. Сол енді мынау Жапаров қазір сол Путин айтқан істеп, бір жағынан мынау КНБ Қазақстан жаңағы қазақ қырғыз басқаларын шақыстырып дегендей, бір ешқашан ұйымшыл болмасын деп отырмақ, бір туғандарды бір жанұяларын бір біріне шақыстырып қояды, туған туысқандарын шақыстырып қояды не қылғанда. Енді мына жерде Жапаровтың айтқанын істеп, мына жақтан КНБ-ні айтқанын істеп, КНБ бәріне белгілі ғой, ФСБ-ні жаңағы шестеркалар, ФСБ не айтса соны істейді. Әбден ұят, бірінші очередь сендер ұятқа қалдыңдар, қазақтардың не алғаны. Мына жақтан Фейсбуктан шығып жатыр, интернеттен шығып жатыр жаңағы біздің ботқалар Фейсбуктан, ой біз қазақ халқы өкпеледік, бүйттік, судьяға өкпеледік демейді, қазақ халқы дейтін, ол түбінен түсіватыр. Екінші қазақ бір ботқа табылды, қырғыздармен өзбектерге бұйрық келген баяғыда ашаршылық кезде қазақтарды кіргізбеңдер деп. Сөйтіп олар қазақ пен қырғыз бен өзбек аман қалдырды қазақтарды деп. Приказ Кремльден келген приказ, бүкіл өзбектерге шекараны ашпаңдар деді, көмектеспеңдер деді. Қырғыздарға да сондай приказ келді Кремльден, шекараны ашып көмектесуші болмаңдар деп. Сонда қырғын мыңдаған адамдар, қазақтар өліп жатқан аштан. Сол кезде Жүсіп Абдрахманов деген кісі, первый секретар Қырғызға әйсір деген, сол кісі жаны шыдамай ашып жерді шекараны. Ашып жаңағы мыңдаған бала шағасымен аштан өліп жатқан қазақтарды алып кеп ауылдарына тұрғызып. Ондай шыққанда приказ болған жоқ, айналып кетейін. Жаңағы түшпе. Ол приказ болса көрсет, шетсетін. Ол қазақтар Өзбекстанда, ол баяғы өз жерінде, ата заманы Абай облысы, Сырдария облысы, Ташкент, Бостандық ауданы, оңке қазақтар тұрады, ата бабаның жерінен. Ташкент, оны жаңағы орыстар беріп жүрген. Сен өйтіп шақыстырма қазақтарды, принижать етіп, ой ой деп жатып алып ана жерде.
сатқын десе, со не табасыңдар одан? Мен жақтан қараңдар, жағы, оңкей жағы, ФСБ-нің жағы, боттар мен КМБ-нің боттары, о, қазақ-қырғыз бір туған емес, өзбек-қазақ бір туған деп жазып атыр, мен қараңдар. Дагестанцтар якобы жазып атыр, ол ФСБ-нің КМБ-нің боттары ғой, я видел, там это явно кыргызы выиграли, но мынау деп. Мәселе ол кыргыз қазақ выиграли деп мәселе не емес, қойтақ отырған ғой. Сендер іш болса алтын медальмен 1-2 медаль қалып барсыңдар мейлі. 100 медаль алсақ, 100-ні ішінде сендер 50 ақ медаль алған қырғыз бауырларымызға айтып жатырмын, мәлде бауырымыз деп айтамын. Ішіндегісі барлығы емес, енді боттар бар заводить деп тастады, енді мына жерде не қылып. Ол жағы көкпар деген мынау немене дейді, Шолпан атада болғанда қазақтың жігітін құлатып аттан езіп не өліп қалайын деп қалды, сонда қазақтар ең деген жоқ қой. Реанимация жатты бақсыздар, ең деген жоқ. Болса кетті, сендер анау ойбай біздің күн ұрып қойды, бүйтіп қойды деп шықтыңдар, не олайды қазақтарды не қылып? Жаман жағы кесіріңдер, жағы бір немне сияқты, бал кішкентай балалар сияқты. Бесіне медаль киіп, оны шешіп тастап. Болыңдар Жапаровға риза болып енді. Ресейден шығып жатыр қырғыз, Ресеймен қырғыз бір туған. Ұялмайсыңдар ма? Ұят қой, сендер маған ұят болып тұр. Мен сендер постоянно қырғыз бауырымыз деп не қыламын мен. Нақты сенде қаңтардың басында жаңағы қырғыз бауырларымыз нағыз жаңағы қазақтарға жылап, жаңағы немнеге жақтасып, сол үшін не аламыз? Өзбек. Өзбек халқына ешқандай претензия жоқ. Бірақ сендер өзбек қырғыз бір бауыр деп жаңағы өтіріктен жаңағы Ресейдің айтқандарын ырымдатып шығарып жатсыңдар. Баяғыда жаға билік Бішкекте қырғын болып жатқанда билікке таласып, артынан Бішкек Ошпен жаулап атты, кім тартып алайын деді? Талай ханды ағызып. Сол Өзбекстанның билігі. Талай өзбектің қырғызын қыздарын зорлап, адам үйлерін жандырып қуып шығанды. Кім қуып шығанды деді? Сонда кім көмектесті? А? Вагон, вагон, эшелон, эшелон, цемент, эшелон, эшелон, ағаш, эшелон, эшелон, стройматериал. Қазақ көмектесті. Ресейден кім қасаглазы, чурка, езжай там сой Чуркистан деп атқан, кім қуып атқан Ресейден, қырғыздарды, орыс. А базарда Қазақстанда 80% қырғыздар отыр, бауырларымыз. Тараз, Шымкент, Алматы, Астана отырсыңдар. Сонда қазақ момындығын, өзінің емнесін, қонақ жайлығын білдіріп, назар налогты төлемейді көбісі. Соны үндемейді ғой. Бір күні билік қуып шықса, мен үндемеймін, ешқандай қарсы шықпа, мен қарсы шығып жатырмын мынау. Жаңағы қарақалпақ бауырларды жаңағы Өзбекстанға бермеңдер деп. А мына жерде қуып шықса, мен үндемеймін уже. Возможно, үндемейтін шығармын. Бірақ сұраймай айтайын. Бірақ сөйтіп бізге нанды жеп отырып, нанды не қылып отырып, байып отырып, сендер сөйтіп қазақтарға осындай әбден жерге кіргізіп, сендер өздерің жерге кіргізіп жатсыңдар ғой, кімге кересіңдер? Ресейге бір тиынға керек емессіңдер, өзбекке де бір тиынға керек емессіңдер. Ресейге пойыздан бәрін таварды өткізесіңдер. Өздерінде өтесіңдер, әрқайсына бір 100 мың доллардан налог беріп қойса өтсең ғой, 100 мың доллар емес, әрқайсына 100 долларын не істейсіңдер? Кім же? Сендер битке өкпелеп, тонды жандырып басыңдар ғой, бауырларым ғой. Битке өкпелеп, тон жандырып, тон кім ол қазақ? Испакон бек ол қазақ. Айып етпеңдер, дос жылатып айтады, дошпан күлдіртіп айтады дейді жаңағы. Баяғыда жаңа өздерің айтып жатсыңдар ғой, Атамбаевты айтқан, сендердің жаңа мына Жапаровты айтқан, жаңағы о Сибирьден мынау жерге сендер анау бұғы мініп жүргенсіңдер. Сөйтіп мына жерге басында келгенде қазақтар сендерге жер беріп, не қылып, бауыр болып тұрған қазақтардың жаңағы дәстүрінің алдында, қазақтардың культурасының алдында, қазақтардың ішетін тамақ бес бармақ нарында да қазақтардың алып отырсың, домбыраны да қазақтардың алып отырсың. Өздерің айтып жатсыңдар ғой, қақас туысқандар.
мынау көкбөріде дейтінде сөйтіп қазақтардың ауы болып сендер жаңағы көкпарды қазақтың ауы көкбөрі деп жүрсіңдер. Ертең бес бармақты алып үш бармақ деп ондалайынсың, ондан демейміз. Сөйтіп қазақстанды жаман қылғансыңдар. Қазақ халқын өздерінің шақырғандар, қазақтың несі кетеді? Қазақтан қазақтар испокон беке о ата заманнан жоңғардан қорғап отыратын еді. Қырғыз, тәжік, өзбектер аман жоқтан өзін қорғағанда 250 жыл соғысқан. Қытайдан, Ресейден де қазір қорғап отыр. Арқасына тығылып алып, сендер қазақтарға өкпелеп, арқасына пышақ ұрып асыңдар. Өзің жауларыңа, ең бірінші жау сендерге Ресей, бізге бәрімізге. Түсіндің ба? Бола ма өйтіп? Әлде айтып отырмын, бауырлар, бізге айтады кешірім сұрап, кім кешірім сұрап? Кешірім сұрамаңдар, қаяқта кешірім? Кішкентай балалар сияқты енді Есік көлге кездесейік деп. Кім барады? Бармау керек оны Есік көлге. Біздің үйім қасымызда кішкентай баласы қасымнан өтсең мен сені ұрам дегендей. Не ол? Не қандай бақыт аласың? Бердік сол немнен сендер отырсыңдар, анық немненді көкбөрінде де басқа қазақ жігіттерді жаңа біздің билік Қазақстан билігі жаңағы әбден жаңағы айтып тастап жаңағы көкбөрінде отырғызды. Сендерді енді қазір мынау бәрі күліп жатыр. Мынау айтты чурки, между собой не қылып жатыр деп. Түсіндің ба? Қазақта, қырғызда. Мы для них чурки. В первую очередь чурка сендер болып отырсыңдар қазір. Қазақтарға не қылып? Қойыңдар, кешірім сұраңдар. Добрая Россия, щедрая душа. Побеждай, Россия, побеждай. Вставай, Россия, матушка. Поддержит тебя твой кыргыз брат. Қазақ тұрмақ, бауырларың тұрмақ. Баяғыда түрк бауырларыңға да порылыс жасадыңдар ғой. Келіп өз ақшасына түріктер жағы мешіт соқты. Бағандай мешіт әдемі соқты мешіт Бішкекте. Сонда түріктердің өздеріне бас салдыңдар ғой. Не орны? Ресейдің шоқпарларын болдыңдар ма? Дешевый шоқпар ма? Ұят ай. Мынау енді масқара, бұрында енді ішімізден жасырып не қылып жүрсің енді әбден масқара болдыңдар ғой. Бізді масқара қылдыңдар ғой. Сол орыстың емнесіне көреміз сендер қанша не қылатынды. Қойыңдар.